Армысыздар, ТДК Ақырғы 2 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Күнбағыс майын өндіріп отырған кәсіпкерлердің жұмысы тоқтап қалуы мүмкін. Себебі Қазақстанда күнбағыстың дәніне баж салығы енгізіліп отыр. Шикізат құнының 20%-на осындай салық салынуда, яғни 1 тонна үшін 100 евро салық салынады. Бұған дейін сауда министрі Серік Жұманғарин күнбағыстың дәнін сыртқа шығаруда кедендік баж салығын енгізе отырып, шикізаттың экспорты қағымдарын реттейміз дегенді. Ақ жол партиясының жиынында осы саланың кәсіпкерлері баж салығынан жұмысымыз тоқтап қалады деп даурықты. Осылайша сауда министрлігі күнбағыс дәнін экспорттауда кедендік баж салығын енгізе отырып, өсімдік майын өндіретін зауыттардың қуатын күшейтіп, қайта өңделген ауыл шаруашылық өнімдердің экспортын арттыруға мүмкіндік туады деп сендіреді. Алайда осы салада ісін өрбітіп отырған кәсіпкерлер бұл баж салығы бизнестің жұмысын тоқтатып тастайды деп даурықты. Енді қазіргі таңда мына цепной реакциямен жаңағыдай біз жұмыссыз қалып тұрмыз. Жаңағы 17 теле 20 кәсіпорын жұмыс істеп тұрғаны бар. Және де әкеп заводтарын әкеп құрып үлгермеген жігіттер бар. Енді құрып жаңағыдай запускат сет үлгермей қалған жігіттер бар. Өте сонда глобальный проблемамен келіп отырмыз қазіргі таңда. Проблемаларын алға тартқан күнбағыс майын өндіріп отырған кәсіпкерлер үкіметтен 20%-лық баж салығын алып тастауды сұрады. Осы 20%-лық баж салығын төмендету немесе мүлде алып тастау. Өйткені біз үкіметтен несие сұрап отырған жоқпыз. Біз үкіметтен субсидия сұрап отырған жоқпыз. Біз жаңағы Қытайдағы әріптестерімізден алдын ала алынған жаңағы немене дейміз ғой, предоплатамен жұмыс істеп отырмыз. Немесе екінші уровеньдағы банктармен несиелерді алып, өзіміздің жаңағы кәсібімізді өзіміз ары қарай дөңгелетіп отырмыз. Ақжолдықтар болса, кәсіпкерлерге қолдау жасамасақ, егін салу жұмысы тоқтап, олар табысынан айырылады, жұмыссыздық орын алады дейді. Егер мына мәселе шешілмейтін болса, біздің ондаған ауылдағы осы күнбағыс егіп отырған шаруалар күнбағыс екпейді, олар табыссыз қалады деген сөз. Шаруалардан мына осы шикізатты шетелге шығаруға болмайды деген тағы осы біздің министрліктің бұйрығын үшін азаматтар мына шемішкені өңдейтін жаңа оборудование сатып алған. 30 мың доллардан 300 мың долларға дейін оның құны. Соның барлығы складтарда қаңтарылып бос тұр. Оның тіпті орнатып үлгермеген. Мына 20%-дық пошлинамен бүгін жұмыс істеу бұл кісілерге мүлдем тиімсіз. Ал сауда министрлігі күнбағыс дәнінің экспортына салынып отырған баж салығынан бас тартайын деп отырған жоқ. Тіпті оны төмендетуге де мүдделі емес. Дегенмен шенеунік бизнеске қолдау жасаймыз деп сендірді. У нас есть меры поддержки при экспорте. Это вот по линии тоже Министерства торговли у нас. Экспортқа өңделген өнімді шығарарда бизнеске қолдау көрсетіледі. Күнбағыс майын экспортқа шығаруға, оны сыртқы нарыққа таратуға, көлік шығынын өтеуге субсидия сұрай аласыздар. Оның бәрі субсидияланады. Сауда министрлігінің мәліметінше Қазақстанда майлы дақылдарды егу алаңы 1,4 есеге ұлғайып 3463,4 мың гектарға жеткен. Өткен жылдың күзінде 1,1 миллион тонна күнбағыс жиналған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Сапарлатып елордаға оралған үкімет басшысы Әлихан Смайылов қазақстандықтардың тұрмыс сапасын арттыру мәселесін қаузаған жиын өткізді. Оның айтуынша жыл соңына дейін инфляция деңгейін екі есеге төмендету міндеті тұр. Сол себепті өңір әкімдіктері сауда және интеграция министрлігімен бірлесіп, азық-түлік бағасын тұрақтандыру мәселесін өндірушіден тұтынушыға дейінгі сауда өткізу тізбегін жолға қою жөніндегі жүйелі шаралардың сапалы іске асырылуын қамтамасыз етуі тиіс. Әлеуметтік экономикалық саладағы мақсат міндеттерді сәтті орындау үшін бірқатар реформалар қажет. Реформалардың түпкі нәтижесі халықтың табысын ұлғайту, жайлы өмір сүруге жағдай жасау, қауіпсіздікті қамтамасыз ету және адамдардың жан-жақты дамуы үшін мүмкіндіктерді кеңейту арқылы азаматтардың тұрмыс сапасын барынша жақсарту болуы тиіс, деді Әлихан Смайылов. Тұрғындардың шағымдарын әлеуметтік шиеленіске дейін жеткізбей, байыпты түрде шешу керек. Бұл әсіресе денсаулық сақтау, білім беру және еңбек қатынастарына қатысты. Бұған азаматтарды қабылдаудың бірыңғай орталықтары ықпал ететін болады. Мемлекеттік органдардың бірінші басшылары халықтың проблемаларын шешу үшін осы ресурсты тиімді пайдалану керек. Мемлекет басшысының әрбір тапсырмаларын жедел әрі тиімді орындау қажет.
Елордада ер адам құрылыс кранына шығып, өзін өртеп жіберемін деп елді шулатты. Мәлім болғандай, мұнараға шығып алған Руслан Мустафин есімді азамат, солтүстік Қазақстан облысында орналасқан колхоздың 220 гектар жер теліміне қатысты жер дауы бойынша сот шешіміне наразылығын осылай білдірмек болды. Оқиға орнына полиция мен құтқарушылар келіп, мұнара краны үстіне шығып кеткен азаматпен келіссөз жүргізіп, жерге түсуге көндірді. Оқиға орнына жедел жәрдем қызметі де келді. Қоғамдық тәртіпті бұзған адамның әрекетінің себебі анықталып жатыр. Нәтижесі бойынша құқықтық баға беріледі деп отыр полиция. Малым жанымның садақасы деп жер үшін күрескен даулы істер көп, өкініш орай. Астанада биік құрылыс кранына шығып, өз отбасына тиесілі жердің латифундистердің қолына кеткенін айтып шағымданған Руслан Мустафин есімді азамат жер үшін өмірін қия жаздады. Ол өзін жерімді қайтармаса өртеп жіберемін деп мәлімдеді. Оның алдын ала таратылған мәлімдемесінде өз отбасына тиесілі жерден айырылып отырған айтылған. Солтүстік Қазақстан облысында орналасқан колхоздың 220 гектар жер теліміне қатысты жер дауы бойынша сот шешіміне наразылығын осылай білдірмек болды. 2002 жылы жер 2021 жылға дейін жеке кәсіпкерге жалға берілген, ол отбасына табыстың 10% беруі керек еді, алайда кранға көтерілген адамның бауырының айтуынша, жалғалушы алғашқы күннен бастап өз міндеттерін атқарудан бас тартқан. 2021 жылдың 1990-да отбасы әкімдік оларды жер теліміне құқығынан айырып, оны 30 жыл мерзімге сол жеке кәсіпкердің пайдалануына берілген біледі. Мұстафиндер отбасы сот шешімімен келіспейміз деп отыр. Бет бейнесін көрсетуден бас тартқан туысының айтуынша, эта земля была передана местному латифундисту, очень крупному. Бұл жер жергілікті ірі латифундистің қолына арендаға өтіп кеткен. Одан әрі жалға алып отырған кәсіпкер әкімдікпен бірлесіп, бұл жерді қолдануға жарамсыз деп таныған. Кейін жер қорына беріліп, қордан осы латифундистке өткен. Осылайша біздің жеріміз өзгенің қолына өтіп кетті. Оқиға орнына полиция мен жедел жәрдем мен құтқарушылар келіп жетті. Биік кранның басына шығып алып, жерге қатысты дау шешілмесе, өзімді өртеп жіберемін. Мен қоңырауларға жауап бермеймін, келіссөздерден бас тартамын деп мәлімдеген Руслан Мустафинді құтқарушылар келіссөз жүргізіп, жерге түсіріп алды. Вас обещание готов. Если сейчас на уступки пойдут, то проблему решат. Ол келіссөздерге дайын, қазір оның мәселесін шешу керек шығар. Оның басты талабы сол проблемасын шешіп берсін деп отыр. Ол есі дұрыс адам, отбасы балалар бар. Ол өз проблемасын осындай жолмен шешпекші болған. Осылайша Руслан Мустафин аман-есен жерге түсті. Ал елорда полициясы қоғамдық тәртіпті бұзған адамның әрекетінің себебі анықталып жатыр. Нәтижесі бойынша құқықтық баға беріледі деп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ресейден автомобиль көлігімен астықтың сұр импортымен айналысатын қылмыстық топ құрықталды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Күдіктілер 2021-2022 жылдар аралығында Өзбекстан Республикасына 500 миллион теңгеден астам сомаға 4,8 мың тонна көлемінде ресейлік астықты экспорттаған. Астықты қазақстандық тауар ретінде отандық шаруа қожалықтарының жалған шот фактураларын пайдаланып, 88 миллион теңге мөлшерінде транзиттік тарифтен жалтарған. Бұл ретте аталған астықты экспорттау кезінде халықаралық транзиттік тарифті төлеуден жалтару мақсатында оны қазақстандық тауар ретінде отандық шаруа қожалықтарының жалған шот фактураларын пайдаланып, ол 88 миллион теңге мөлшерінде транзиттік тарифтен жалтаруға мүмкіндік берген. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Ақтөбе облысында жол апаты 3 адамның өмірін қиды. 23 сәуірде Храмтау ауданындағы Жазық кентінің маңында ВАЗ-2110 және Toyota маркалы автокөліктері соқтығысқан. Апат салдарынан 3 жолаушы оқиға орнында қайтыс болды. Осы факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып, апаттың салдары анықталуда. Іргетасы сөгіле бастаған үйлердің тұрғындарын көшіру проблемаға айналды. 48 отбасы шұғыл түрде жаңа көпқабатты пәтерлерге көшірілді. Белгілі болғандай, ол жерге сол күні өзге де тұрғындар қоныстануы керек екен. Олар өткен жаздан бастап өз пәтерлерін зарыға күткен. Енді пәтерлердің кілттері неге басқа адамдарға берілгенін түсіндіруді талап етеді. Теперь они говорят, акт нужно подписать. Олар актіге қол қою керек дейді. Әкімдік банктың қабылдамайтынына сілтеме жасайды. Ал банк әкімдік қол қоймайды, рұқсат беретін қандай да бір құжаттарды бермейді дейді. Төтенше жағдай 4-ші шағын ауданында орын алуда. Ол үйлер апатты жағдайда, білеміз. Әкімдік бұл жағдайда не істеп жатыр? Олар бізге берілуі тиіс еді, оларға неге береді? Шенеуніктер бақытты отбасы бағдарламасына қатысушыларды пәтерсіз қалдырмаймыз деп сендіреді. Жеңілдікті ипотекаға өтінімдерді 300-ге жуық кезекті тұрғандар берген. Олардың 4-тен бірі үймен қамтамасыз етіледі. Ал проблемалы үйлердің тұрғындары уақытша қоныс аударыпты. Ең бастысы бізге адамның өмірі қымбат. Сарапшы қорытынды құжатын күте алмаймыз. Сондықтан шұғыл түрде көшірдік.
Екі апатты үйдің айналасы қоршалған. Ол жерге ешкім кіргізбейді. Жағдайды полицейлер бақылайды. Бұл жаңа тұрғын үйлерде тұру қаншалықты қауіпсіз немесе қауіпті әлі белгісіз. Бірақ тұрғындар апатты үйлерге оралуға келіспейді. Олар тұрғын үй мәселесін қауіпсіз шешуді талап етеді. Уақытша тұрасыңдар деген қағаз жаздырып алады. Үйтуда ол үйді сызбаңдар, боямаңдар, сызсаңдар екі есе өшіреді деп бізге сөйтіп жазып берді. Әкімдікте техникалық сараптаманың қорытындысы күтілуде. Содан кейін 48 отбасы жаңа пәтерлерді босататыны, немесе оларды жаңа үйде қалдыратыны анық болады. Егер үй апатты деп танылса, онда адамдар коммуналдық тұрғын үй қорынан басқа тұрғын үй алады. Бірақ бұл тағы да уақыттың еншісінде. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Урал қаласында жүргізуші куәлігі де көлігінің нөмірі де жоқ 21 жастағы тұрғын ұсталды. Ер адам призма стоп бағдарламасының көмегімен құрықталды. Жол ережесін бұзған үшін жалпы айыппұл соммасы шамамен 700 мың теңгені құрады. Лада Калина автокөлігінің жүргізушісі жасаған жол қозғалысы ережелерін бұзған құқық бұзушылықтар Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті жедел басқару орталығы қызметкерлерінің назарына ілікті. Полицейлер ұстау әрекеті кезінде 21 жастағы жігіт жасырынуға тырысып, тіпті ұсталған кезінде қарсылық көрсеткені белгілі болды. Полицейлер ұстау әрекеті кезінде жүргізушінің куәлігі болмаған, оған қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 612 бабы және 590 бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілер мен жолаушыларға жаяу жүргіншілерге жолда абай болып, жол ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Облыстық әкімдікте инвестиция тарту бойынша аппараттық кеңес өтуде. Мәлім болғандай, Орал қаласында инвесторлар есебінен салынып жатқан жобалар өте аз. Бұл мәселе мамыр айында кеңінен талқыланатын болады. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев облыс орталығына инвесторларды тарту өзекті мәселе екенін алға тартты. Өңір экономикасын арттыруда инвесторларды тарту өте өзекті. Бұл қосымша жұмыс орындарын ашып қана қоймай, халықты жұмыспен қамту әлеуметтің әл-ауқатын арттырудағы негізгі қадамдардың бірегейі. Сонымен қатар, іскерлік ахуалды одан әрі жақсартуда бизнес ортаға қолайлы жағдай жасау. Аудандар белсенділігі негізінде капиталға салынған инвестициялар көлемі бойынша Жәнібек ауданы 1.7 есеге, Ақжайық ауданында 1.5 есеге, Бөрлі ауданында 1.4 есеге, Теректі ауданында 26.8 есеге, Сырым ауданында 23%-ке, Казталов ауданында 4.4%-ке өсім көрсеткен. Қалған аудандар мен Орал қаласы бойынша инвестор тартуда өте төменгі көрсеткіштер тіркеліп отыр. Өңірдің инвестициялық ахуалын жақсарту мақсатында стратегиялық маңызды инвестициялық жобалар жоспарда. Бұл қуаттылығы 4 миллиард теңге өндеу, газ өндеу кешенінің құрылысы, битум зауыты, каринашқыр, мұнайтқыштар өндіру, қалдықтарды қайта өңдеу және утилизациялау, ауыл шаруашылығына жануарларына арналған құрама жем өндіру, майлы дақылдарды қайта өңдеу, бордақылау алаңдары, тері мен жүнді қабылдау, жуу және қайта өңдеу жобалары. Инвесторлар есебінен жүргізіп жатқан жұмыстардың ішінде Орал қаласында жұмыстар мардымсыз, тек құрылыс саласында ғана бірқатар жобалар бар. Дегенмен қала аумағында жеке қаражат есебінен 83 нысан қазір құрылысы салынған. Оның ішінде 47 тұрғын үй және 36 инвестициялық жоба жүзеге асырады биыл. Қазіргі уақытта солардың жоспарда бар. 2022 жылдың қорытындысы бойынша негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 9.9%-ке өсіп 501.1 миллиард теңгені құрады. Бұл соманың дені Бөрлі ауданына тиесілі. Бұл тұрғыда облыс әкімі Нариман Төреғалиев шаһар басшылығына облыс орталығындағы ірі өндіріс ошақтарын аралап, оларда қордаланған мәселелерді шешуге арналған жұмыс тобын жасақтауды тапсырды. Өйткені негізгі жұмыс күші қалада болуы себепті бұл бағыттағы жұмысты жандандыру өте маңызды. Сондықтан да Бекшанқызы тезісті мекеме басшыларын алып, заводтың бірінші аралашымызда каждый заводқа барып, завод иесімен кездесіп, қандай мүмкіндіктер бар, не істей аламыз. Ол заводтарды жаңағы ең болмағанда жартылай қуаттылығына жеткізу үшін қандай шараларды қабылдау керек, ана осы мәселеде аяқтай заводты аралап, барлығын ана құлбайыпты жетектеп жүріп жұмыс істемейтін болса, бір айдан кейін басқаша мәселе қоямын мен. Сонымен қатар өңір басшысы аудан әкімдеріне де инвестор тарту жұмыстарын жандандыруды тапсырды. Әсіресе жергілікті жердегі бизнес заңдарын көбейту, жұмыс орындарын ашу, жұмыссыздықпен күресте өте тиімді тәсіл. Бұдан бөлек ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша да жұмыстардың орындалу барысының бақылауда екен тілге тиек етті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Қазіргі таңда Қазақстанда ғана емес, әлемдегі басты мәселенің бірі қоқыс. Жыл сайын адамзат 2,2 миллиард текше тонна қоқыс шығарса, соның 20% ғана
еңгеледі екен. Батыс Қазақстан облысы экология департаменті заңсыз қоқыс тастайтын жерлерді жою жұмыстарын жүйелі түрде жүргізуде. Ағымдағы жылдың сәуір айында қанша күл қоқыс орындары анықталды? Сюжеттен көрейік. Қоқыс. Көктем шыққанан қыс түскенше айтылар сөздеріміздің бірі. Расында қоқыстың күрделі мәселе екенін көшеден де байқауға болады. Алыстағы ауылдарды, заңсыз полигондарды былай қойғанда, демалыс орындарында өзен көл мен тау бөктерінде түрлі қалдық шашылып жатады. Мына жер қазір өздеріңіз білесіздер, қала полигонын, қатты мұстық полигонын қарсы беті жыл сайын тазартылады. Осы жерде күл қоқыстар пайда болуда жыл сайын. Қазір мына жұмыстарды жүргізу бірге жергілікті жасаған әкімшілігімен бірге тазарту жұмыстарын жүргізудеміз. Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының ағымдағы жылдың сәуірдегі мәліметі бойынша Бөрлі ауданы 55, Теректі ауданы 23, Байтерек ауданы 17 және Орал қаласы 6 жерден рұқсатсыз орналастырған қоқыс қалдықтары анықталды. Осы секел қоқыс орындарын тазарту жұмыстары барысында экология департаментінің мамандарымен бірлесіп орындарды анықтап шығару жұмыстарын қарқынды жүргізілуде. Жалпы айтатын болсақ, Сарасып тасжол бойы Балауса шағын ауданы Рыбцех елді мекені аумақтарынан 540 текше метр қоқыс шығарылған болатын қазір таңда. Қоқыс мәселесі атқарушы органдардың ғана емес, қоғамның әрбір мүшесі бас ауыртуға тиіс түйткіл. Әрине, мемлекеттік мекемелер қалдықтардың дер кезінде шығарылуына, санитарлық, экологиялық тараптардың сақталуына, оны өңдейтін зауыттар салуға міндетті. Әйтсе де қоқысты заңсыз орындарға тастамау, оны сорттау, қоршаған ортаның тазалығын сақтау секілді мәселелер тұрғындарға тікелей байланысты. Егер бұл мәселеде билік пен халық бірлесіп әрекет етпесе, қоқыстан құтылу қиынға түседі. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.